Bugün tenge tağı da əlsiredi. Елдің ақша айырбастау пункттерінде 1 доллар 522 теңгеден саудаланды. Сарапшылардың айтуынша, Ресей мен Украина арасындағы шиеленіс салдары біздің төл ақшамызға айтарлықтай әсер етті. Ал ұлттық банк әлемдегі қаржы нарықтарындағы ахуал тұрақсыз дейді. Әріптесім Бірлік Берікұлы елордадағы валюта айырбастау орталықтарын аралап көрген еді. Нәтижені өзінен білейік. Доллардың дәурені жүріп тұрау. Қазір мына 100 долларды айтпаған күннің өзінде 1 доллар теңгенің төбесінен төніп, тізесін батырып ақ жатыр. Елордадағы кейбір ақша айырбастау пункттерінде тіпті доллар жоқ, сатылмайды, сатпайды. Бұл енді біздің ішкі экономикамызға қаншалықты әсер етіп жатқаны белгілі. Халық жиі тұтынатын тауарлардың бағасы басқа шауып, төс көрмелемесе болды деп осыған алаңдай. Азық-түлік қымбаттап жатыр. Я, сол үшін соны айтамын да, что қиын қазір адамдарға өткені. Адамдар зарплатасы жалақысы өскен жоқ? Жоқ, доллар өсіп атыр ғой. Жалақы тұр ғой, 15-ші жылдан уже неше есе өсті. Азық-түлік қымбаттап жатыр, бәрі қымбаттап жатыр ғой қазір не керек. Сол. Ақш ақшасы түшкірген сайын теңгеміз тұмауратып жатыр. Кеше ғана төл теңгеміз әлжиғандай көрініп еді, бүгін таңнан бері әлсіреп жатыр. Бағаны ақша айырбастау орындары 511-ден белгілеп қойған, кейбірі тіпті сатылымды тоқтатыпты. Бүйте берсе доллардың қарқыны шарықтап кете ме деп қорқады жұрт. Көтереді деп ойлаймын. Қаншаға барады? Мен де білмеймін, но енді 700-800-ге де барады деп ойлаймын. Ал сарапшылар санкцияның салқынынан сескеніп отыр. Рубльдің рухы басылған сайын теңгенің теңселе беретіні содан дейді. Себебі импорттың 40% Ресейге тиесілі. Бірақ бұл анау айтқандай қауіпті емес. Егер көрші елдің мұнайына эмбарго, яғни шектеу қойылса, нәпақасының басым бөлігін қара алтыннан тауып отырған Қазақстанның да ахуалы қиындай түседі дейді сарапшы. Плюс самая основная большой концерн, большая проблема. Ең үлкен мәселе мұнай, яғни шектеу салынса бізге кері әсер тиеді. Өйткені Каспий құбыр консорциумы арқылы біздің 75% қара алтынымыз тасымалданады. Ал санкцияға келсек, бұл бірден шешімін табатын дүние емес. Ресейге салған санкция ондаған жылдар бойы күшін жоймауы мүмкін. Халықаралық рейтинг агенттігі еліміздің деңгейін тұрақты деп бағалады. Бұндай нәтижеге Қазақстанның сыртқы байланысы мен экономикалық көрсеткіші ықпал етсе керек, әйтеуір халіміз жақсы сияқты. Айтпақшы, нарыққа біздің газ бен мұнайымыз еш кедергісіз тасымалдана береді. Бұны да сол Standard Poor's жазды. Жалпы агенттік Қазақстанның әлеуетіне сенім білдіреді. Ал біздің сарапшы кейде рейтинг агенттіктері де қателеседі дейді. Даже знаете, рейтинговый агент сатур. Білесіз бе, кейде агенттіктерде қателеседі. Қазір барлығы санкция туралы жарыса айтып жатыр. Бізге әсері орасан болама деген болжамдар да бар. Қазір нақты шешім шығару қиын. Оның үстіне біздің мұнай бір кәріз арқылы ресейдікімен бірігіп кеткен. Оны өзге елдің компаниялары жақсы біледі. Бұл бізге де әсер етуі әбден мүмкін. Бұндай түйткілдер әлі шешімін тапқан жоқ. Көптеген жүйеміз көрші елмен біте қайнасқан. Халықаралық кәсіпкерлер бұны жақсы біледі. Ең бастысы, әлемдік агенттіктердің тарапынан қолдау бар. Бірлік Берікұлы, Андрей Горшняков, Хабар 24.